Assalamu alaikum. Басты ақпараттық арнаның эфирінде жаңалықтар, студияда Нөрбек Жәлел. Шығыс Қазақстан облысында карантин 1 шілдеге дейін ұзартылды. Семейде азық-түлік сатпайтын нысандар сағат 10-нан 17:00-ге дейін, ал тамақ дүкендері таңғы 8-ден кешкі 8-ге дейін ашық болады. Алаңы 2000 шаршы метрден асатын бизнес нысандарының жұмыс істеуіне тыйым салынды. Әмбебап базарлар таңғы 9-дан кешкі 5-ке дейін ғана ашық болады. Кинозалдар мен театрлар жартылай бос болуы тиіс. Монша, саунаның жұмыс уақыты сағат 9-дан кешкі 6-ға дейін қысқартылды. Жаттығу залдары мен спорт кешендері сағат таңғы 10-нан кешкі 8-ге дейін ғана жұмыс істейді. Түнгі клуб, бар, қорқор шегетін орындар мен караоке залдарының жұмысына және бұқаралық іс-шараларды өткізуге тыйым салынды. Ертеңнен бастап Алматының көк базары бірнеше күнге жабылады. Тексеру барысында базар әкімшілігінің 20 қызметкерінен коронавирус инфекциясы анықталған. Ал бір науқастың қауіпті індеттен қайтыс болғаны расталды. Бүгін сауда орны қалыпты жағдайда жұмыс істеп жатыр. Ал ертеңнен бастап базарда залалсыздандыру жұмыстары жүргізіледі. Көк базар бойынша кеше біздің мамандармен жоспардан тыс тексеру жүргізілді. Тексеру барысы бойынша біршама кемшіліктер анықталды. Ол бойынша мен қаулы шығардым. Базар жұмысын тоқтату туралы. Базарлардың барлығында қоймалары бар. Жеткілікті қоймалар, сол қоймаларда ет өнімдері, жаңағы тағамдар сатылып жатырған көкөністер барлығы сол қоймаларда сақталынады. Ол қоймалардың бәрі мұзатылады. Дезинфекциялық жұмыстардың бәрі ол қоймалардың бәрінде жүргізілген. Айта кетейік, бұған дейін әлеуметтік желілерде 15 маусымнан бастап Алматыда кинотеатрлар жұмысын бастайтыны туралы ақпарат тараған болатын. Қаланың мемлекеттік бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин бұл ақпараттың шындыққа жанаспайтынын ресми түрде хабарлады. Қауіпті індеттің таралуы төмендемей тұрғандықтан мәдени көпшілік орындар әзір ашылмайды. Қазақстанда коронавирус індетінен 2 науқас көз жұмды. Жалпы елімізде қауіпті індеттен 72 адам қайтыс болды. Індетпен ауырғандардың жалпы саны 14238-ге жетті. Бүгінге дейін 8829 науқас емделіп шықты. 12 маусымдағы жағдай бойынша жалпы статистикаға қосылмаған коронавирус індетінің белгілері жоқ 623 тасымалдаушы тіркелді. Бейжіңдегі ауыл шаруашылығы өнімдерінің ең ірі базары Синьфадиде қызметкерлерді коронавирусқа тексеру жұмыстары басталды. Өйткені бұған дейін осы сауда орны жұмыскерлерінен қауіпті вирус анықталған. Бұл туралы Қытайдың Global Times басылымы хабарлайды. Жалпы Синьфадидің ауданы 100 гектардан асады. Қазір базар уақытша жабық тұр. Мамандар онда жұмыс істейтін 10,000 адамды тексеруге ниетті. Әзір 500-ден астамы тест тапсырған. Солардың 45-інің коронавирус жұқтырғаны анықталды. Бірақ барлығында да ауру белгілері жоқ. Синьфади базары мен маңайдағы 11 шағын ауданда карантин жарияланды. Сауда орнының өзі таңғы 3-тен бері жабық тұр. Мамандар қызметкерлерді тексеріп жатыр. Індет расталған науқастар мен жақын қарым-қатынаста болған 139 адам дәрігердің бақылауында. Ал осы сағатқа дейін базардың 517 қызметкері тест тапсырып үлгерді. Айта кеткен жөн, Бейжіңде шамамен 2 ай коронавирус жұқтыру деректері тіркелмеген еді. Билік осы диагнозбен жатқан барлық науқастың ауруханадан емделіп шыққанын мәлімдеген. Негізі мұнда 1-ші, 2-ші және 3-ші сынып оқушыларының сабағы 15 маусымда басталуы тиіс еді. Алайда жаңа деректер кесірінен оны кейінге шегеруге тура келді. Сондай-ақ оқыту орталықтары әзір ашылмайтын болды. Одан бөлек Бейжіңде спорттық іс-шаралар өткізуге уақытша тыйым салынды. Әлемде COVID-19 диагнозы қойылған науқастардың саны 7 миллион 400 мыңнан асты. Қауіпті індеттен 418 мыңнан астам адам көз жұмды. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі. Статистика бойынша соңғы тәулікте жаһанда
136572 адам коронавирус жұқтырып, 4925-і қайтыс болды. Инфекция жұқтырғандар саны солтүстік және оңтүстік Америкада көп тіркелді. Елордада карантин режимін бұзып, адамдарға қор-қор сатқандар анықталды. Енді мейрамханалардың иелері заңды белден басып, тыйымға құлақ аспағаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Бизнес нысанының өкілдері карантин кезінде кальян сатуға болмайтын білмедік деп ақталды. Ал шаһарда қор-қор шегуге әзір рұқсат жоқ. Күні бүгінге дейін бас қалада санитарлық талаптарды сақтамағаны үшін 120 нысан жабылды. Оның ішінде құрылыс компаниялары бар. 150 кәсіпорынға ескерту жасалды, кейбіріне айыппұл салынды. Әкімдік өкілдері кәсіпорындар мен тұрғындар санитарлық ережені сақтамаса, қала карантиндегі қатаң режимге қайта оралу мүмкін екенін ескертеді. Батыс Қазақстан облысында кенеге қарсы шараларға қазынадан 20 миллион теңге бөлінеді. Ветеринария басқармасы сұраған сома облыстық бюджет комиссиясында қолдау тапты. Бұл қаржыға негізінен Жаңақала, Жәнібек, Қасталов, Бөкей ордасы аудандарында 60 мың бастай ірі қараны егу көзделген. Оңтүстік аудандарда эксоттық, яғни жайылымдық кененің тым көбейіп кеткендігі, соның салдарынан төрт түлік, әсіресе жылқы малы өліп жатқаны жайлы жақында хабарлаған болатынбыз. Өңір басшылығы қан сорғыштарды құрту үшін шегірткеге қарсы өңделетін алқаптардың көлемін арттыруды және кенелерді қоса өлтіретін кең ауқымды препараттарды қолдануды сұрап отыр. Алайда ауыл шаруашылық министрлігінен әзір жауап болмапты. Аталған қаражат дәрі-дәрмектерді сатып алуға және ветеринарлық мамандардың жаңағыдай қызметіне төлеуге арналған. Биыл бірінші рет бөлініп отыр аталған қаражат. Жаңағыдай екі жылдан бері қатар осы хабарламалар түсіп, жаңағыдай ушығына байланысты жаңағыдай біз облыс басшылығына ұсынысымен шықтық, ұсынысты қолдап күні бүгін қаражат бөлініп отыр. Шығыс Қазақстан облысында нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамытудың 2017-2021 жылдарға арналған еңбек бағдарламасы сәтті жүзеге асып жатыр. Қазіргі уақытта еңбек ұтқырлығын арттыру бойынша оңтүстік өңірлерден Аягөз ауданына 18 отбасы көшіп келген. Алматы, Түркістан, Қызылорда облыстарынан қоныс аударғандарға мемлекет есебінен көтерме ақы және тұрғын үй жалдауға 17 миллион теңгеден артық субсидия төленді. Қазір олардың көбі арнайы семинарларға қатысып, грант ұтып алған. Мал өсіріп, жиһаз жасаумен, жылыжай кәсібімен айналысып жатыр. Солардың бірі Арыс қаласынан көшіп келген көпбалалы ана Мейрамгүл Ыдырысова. Ол 500 мың теңге грантқа жылыжай салып, көкөніс өсіруде. Көкөністерін біз енді әртүрлісін өсіргіміз келеді. Қазірше біз мына тез пісетін қиярмен айналысып отырмыз. Ана жақта жаңа көрдіңіздер, кішкентай жылыжайымыз бар. Ол жерде ұрық өндіреміз. 1 гектар жерім бізге бөлінген жер. Сол жерден осындай үлкен теплица істегіміз келеді. Оның ішіне әртүрлі жеміс отырғымыз келеді. Жаңа помидордан бастап түгелін. Бұл жерде даже қауын, қарбыз егуге болады екен. Біз ана жаққа егіп қойғанбыз. Егер де ол болып жатса, ол одан да жақсы. Түркістан облысының Түлкібас ауданында үй маңындағы жерлерді тиімді пайдалану үшін израильдік технология қолданылады. Ол тамшылатып суару әдісіне негізделген. Шақпақ ауылында өткен көшпелі отырыста ғалымдар мен агрономдар, шаруалар мен мемлекеттен атаулы әлеуметтік көмек және қайтарымсыз грант алуға ниетті азаматтарға үй іргесіндегі жерге израильдік технологияны енгізудің тиімділігін түсіндірді. Семинар барысында өз кәсібін ашқысы келетін тұрғындарға тамшылатып суару тәсілін қолданып, үй іргесіндегі жерге қызанақ отырғызған жеке кәсіпкердің тәжірибесі көрсетілді. Кәсіпкердің айтуынша, израиль технологиясының қарапайым арық арқылы суару әдісінен ерекшелігі жерді қопарып дайындауды және арық қазуды қажет етпейді. Қарапайым суару әдісіне қарағанда су үнемдеуге, өнімді үш есе көп алуға болады. Әрі егілген көкөністің айналасына арам шөп шықпайды. Толық қолдау көрсетеміз. Баста айтып кеткендей, технологияны басқан үйретеді. Әкімдер жаңа балафон өзірген сияқты былай әр әкім сіздердің қастарыңызда болады өнім алғанша. Толық мүмкіндік бар. Істеп жатқан азаматтарды көріңіздер. Іске сәт дейміз. Айналып келгенде бұл тірліктер өзімізге керек осы. Түлкібаста 112 мың халық тұрса, алғашқы қарлығаш сіздер.
Кылмыскерлерди коруктауда, үстүсүз кеткендерди издеуде кинология кызматынын орну бөлөк. Төрт аякты тинтүүчүлөр төтөнчө жагдай кызматкерлеринин сенимдүү серигине айналды. Издестирүү жумуштарына катышуу үчүн оларда сынактан өтүп арнайы сертификат алат. Атырауда жедел куткаруу жасагынын иттери аттестациядан өттү. Толугурак тилчи таркатат. Вперед! Стоять! Жоғалғандарды іздеп табуда бұл иттердің пайдасы зор. Мысалы, мына Гром есім дейді, жыл басынан бері 3 іздестіру жұмыстарына қатысқан. Вперед! Аттестациядан өтуде олар үшін оңай іс емес. Алдымен нұсқауды тыңдауы, орындауы, одан кейін техногендік және табиғи апат кезіндегі іздестіру жұмыстары сарапқа салынады. Бүгін бұл Гром бір жыл бойы іздестіру жұмыстарына қатысуға сертификат алып тұр. Вперед! Гром бұл жерге 4 жыл бұрын келген. Содан бері жедел құтқару жасағының заңды мүшесіне айналды. Осы уақыт ішінде түрлі іздестіру шараларына да қатысқан. Бүгін аттестацияда жоғары қабілетін көрсетіп, А класына өтті. Бұл кинолог мамандар үшін де жағымды жаңалық. Қазіргі таңда жедел құтқару жасағында кинолог бөлімшесінде құтқарушы болып қызмет етемін. Қызметінде Гром атты іздестіру құтқару итіміз бар. Ол арнайы оқудан өткен, жаттығуларға үйренген, аттестация тапсырып, класс А-ға өтті. Ол іздестіру құтқару жұмыстарына қатысып жүр. Гром мұнда жалғыз емес. Жанында Абрек есімді серігі бар. Екеуі де кез келген жағдайға сақадай сай, ұғымтал, адамдармен тіл табысуы да тез. Талай қиын жағдайда қалыпты дағысынан жаңылмай, қалтқысыз қызмет етіп келеді. Қаңтар айында екі баланың үсті-үсті жоғалу бойынша Водникте іздестіру жұмыстарына қосылды. Сонымен қатар жас шарында мамыр айында болған төтенше жағдай бойынша жас шарындағы жас өспірім кішкентай баланы іздестіруге осы кинологиялық жеке құрам толықтай жұмыс жасалды. Айта кетейік, аттестациядан өту жұмыстары Петропавл қаласында болуы керек еді. Алайда елдегі жағдайға байланысты биыл әр өңір өздері төрт аяқты тінтушілерден тест қабылдауда. Сынақтан сүрінбей өткендерге іздестіру жұмыстарына қатысу үшін бір жылға сертификат беріледі. Асланбек Шығырып, Темірлан Сұлтанғазиев, Хабар 24, Атырау. Павлодар облысындағы Ертіс орманы табиғи резерватының аумағы өртеніп жатыр. Мұны Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі комитетінің баспасөз хатшысы Сәкен Ділдахмет Facebook парақшасында жазды. Жалынды сөндіруге жеке құрамнан 6 адам мінген Ми-2 тікұшағы, 5 өрт сөндіру көлігі, 2 трактор мен 2 жеңіл көлік жұмылдырылған. Өрттің себебі орманға найзағай түскен. Қазір аталған аумақта оңтүстік-батыстан соққан желдің екпіні секундына 10 метрге жетіп тұр. Алдын ала болжам бойынша жалын 100 гектар жерді шарпыған. Қазақстан іргедегі Қытайға түйенің құрғақ сүтін экспорттай бастады. Қазірдің өзінде Ланчжоу қаласына 3,5 мың тонна кептірілген шұбат жеткізілген. Көршілерде Қазақстанда жасалған өзге де өнімдерге сұраныс артып келеді. Қытайлықтарды қандай тауарлар қызықтырып отыр? Оны әріптесім айтып берсін. Кептірілген шұбат Қытайға бір аптада жеткізілді. Аздап кідіруге тура келген эпидемиологиялық жағдайға байланысты. Мамандар тауарды жіті тексерді, сөйтіп елге кіргізуге рұқсат берді. Қазақстаннан 3,5 мың тонна құрғақ шұбат жеткізілді. Түйе сүті адам ағзасына пайдалы, иммунитетті көтереді. Бұрын ғаламтор арқылы тапсырыс беретінек, ал қазір тікелей алдырып отырмыз. Қазір Қытайға Қазақстанда жасалған 18 тауар түрі жеткізіледі. Былтыр олар құны 150 миллиард доллар болатын өнім алдырған. Көрші мемлекет астық өнімдеріне және біздің елде өндірілген қой етіне тапсырыс беріп отыр. Сол тізімге шұбатта қосылды. Қазір Қытайда қазақстандық өнімдерді сататын бір ғана сауда үйі бар. Жақын күндері екіншісін ашамыз. Екел үкіметі осындай келісімге келді. Біз қазір Қытайға нарықта жоқ тауарларды жеткізуді көздеп отырмыз. Қытайда Қазақстанда шығарылған шай, күнбағыс майы және шоколад сатылады. Ондағы дүкен сөрелерінен біздің елде дайындалған ұнды да көре аласыз. Дастан Сейілханұлы, Ботагөз Сырғабаева, Бақытбек Нұртаев, Хабар 24. Түркия шетел азаматтарына елге кіріп шығуға рұқсат берді. Бұл туралы министрлер кабинеті отырысында мәлім болды. Елге келген әрбір жолаушы медициналық тексерістен өтуі тиіс. Демалыс орындарына келген туристердің дене қызуы өлшенеді.
38 градустан жоғары азаматтар әуежай мен шегараға жақын орналасқан зертханаларға жіберіліп, COVID-19-ға сынама алынады. Медициналық тест ақысыз. Анадолы жерінде ішкі туризм маусымы осы айда басталған. Ал шетелдіктер үшін шілдеге жоспарланып отыр. Саяхат әуе тасымалы, денсаулық сақтау, сыртқы істер және көлік министрліктерімен бірлесіп үйлестіріледі. Түрік сыртқы істер министрлігінің мәлімдемесіне сәйкес, Қазақстан-Түркия арасындағы әуе қатынастары 20 маусымға жоспарланған. Осы күні еліміздің халықаралық рейстері қайта жанданады. Түркияда әуе сапарлары маусымның 12-сінде ашылды. Мамандардың айтуынша, өзге елге ұшпас бұрын иммунитетті көтеріп, медициналық сақтандыруды жасап алған жөн. Естеріңізге сала кетейік, Түркия 20 мамырдан бастап емделу үшін келетіндерге шекарасын ашқан еді. Осы Түркияда жергілікті банктер ел азаматтарына демалыс несиесін бере бастады. Жылдық туризмнен 35 миллиард доллар пайда табатын мемлекет осылайша ішкі саяхатты дамыту арқылы тығырықтан шығудың амалын жасап отыр. Құны 1,5 ақш долларын құрайтын несие тек ел аумағындағы демалыс орындары мен тасымалға жарамды. Бұдан бөлек Түркияның банктік реттеу және қадағалау агенттігі күнделікті несие карталарының төлемдік шектеуін 12 айдан 18 айға дейін ұзартты. Бұл әдіс ішкі туризмнің жандануына жол ашумен қатар шамасы келмей жүрген тұрғындардың демалуына мүмкіндік береді. İş turizmle ilgili devletin yine bir desteği oluyor. Алдымен ішкі туризм жанданады. Несиенің тартылымдылығы 36 айға берілуі болып тұр. Оның алғашқы 6 айында төлемдерді шегеру мүмкіндігі бар. Мұндай жүйе бұрын соңды болмаған. Үдеріс жұмысы туралап тұрған саяхат агенттіктері әуе қатынасы мен демалыс орындары оңды әсер етеді деп ойлаймын. Дегенмен шетелдік туристер келген жағдайда сала оңалмақ. Kredinin verilmesiyle birlikte demalıs nesillerin arkasında konak yüllerden 15% tola bastat. Aldağı gündürde ötünüş bildirgenlerden sana odan əri artuğu mümkün. Bu sektörde kutkarumen qatar bir neş aydan beri yüllerden şıkpay jürgün halkımızdın köngül küyünün de jaksı əsir bolmaq. Bu anlamda çok büyük. Мамыр айынан бастап Грузия өзге елдермен әуе қатынасын қалпына келтіру жөнінде келіссөз жүргізіп келеді. Алайда коронавирус пандемиясы кедергі болып тұр. Енді келісімнен бас тартуға тура келді. Бұл Грузия экономикасына ауыр соққы. Сарапшылардың болжамынша биыл туризм саласынан түсетін табыс 60%-ке азаяды. Грузия 1-ші шілдеден бастап халықаралық әуе қатынасын қайта бастауды жоспарлаған еді. Алайда келісім жасасқан елдерде эпидемиологиялық жағдай ушығып кетті. Енді үкімет ішкі туризмді дамытуға бар күшін салмақ. 15 маусымда ішкі туризм ашылады. Биыл оған көп көңіл бөліп, үлкен үміт артамыз. Азаматтарымызды жергілікті қонақ үйлерде демалуға шақырып отырмыз. Екінші маңызды бағытымыз шетелдік туристерді қабылдауға дайындық. Күн сайын өзге елдердегі эпидемиологиялық жағдайды бақылап жатырмыз. Израильмен келісіміміз болған еді, бірақ ол елде жағдай ушығып кетті. Коронавирус салдарынан халықаралық туризм жақын арада қалпына келмейтін түр бар. Грузия экономикасы үшін бұл туризмнің маңызы зор. Өйткені ел халқының 11%-ы осы салада жұмыс істейді. По официальной статистике секторы, которые связаны с туризмом в Грузии. Ресми деректерге сүйенсек, Грузияның туризммен байланысты салалары елдің жалпы ішкі өнімінің 11.6%-ын құрайды. Бұл қонақ үйлер мен мейрамханалар, туристер және көлік компаниялар. Ал біздің есебіміз бойынша экономикамызда туризмнің үлесі бұдан да көп, шамамен 14.5%. Былтыр шетелдік туристер Грузияда 3 миллиард долларға жуық қаражат қалдырған. Ішкі туризмнен түскен табыс бұдан 3 есеге. Ал Грузия азаматтары шетелдегі демалысқа 600 миллион доллар жұмсапты. Енді үкімет азаматтарын өз елінде демалуға үгіттеп отыр. Арайлым Жақсылыққызы, Юлия Тужилкина, Хабар 24, Грузия, Тбилиси. Қытайдың оңтүстігінде су тасқыны салдарынан 5 адам ажал құшып, тағы 8-і жарақат алды. Табиғи апатқа толассыз жауған нөсер себеп болған. Тасқын салдарынан 2000-нан аса үй көлкіген су астында қалды. Өңірдегі 3 көпір бүлінген, 35 жолды су шайып кетті. Құтқарушылар жергілікті тұрғындарды қауіпсіз жерге көшірді. Билік табиғи апат салдарынан келген материалдық шығынды 12 миллион долларға бағалап отыр. Әлеуметтік
Ливанда ереуілдердің басылатын түрі жоқ. Ел астанасы Бейрутте жаппай шеру соңы қақтығыстарға ұласты. Орталық алаңға жиылған жұрт күштік құрылым өкілдеріне тас лақтырған. Ал полицейлер мен әскерилер көз жасаурататын газ қолданды. Тәртіпсіздік Триполи қаласында да тіркелді. Салдарынан 9 адам жарақат алды. Елде былтырдан бері ереуілдер басылмай тұр. Жұрт экономикалық реформалар жүргізіп, жемқор саясаткерлерді жауапқа тартуды талап еткен. Салдарынан премьер-министр отставкаға кеткен еді. Бұл жолға жаппай тәртіпсіздікке ұлттық валюта бағамының құлдырауы себеп болды. Ел жаңалықтарына ораламыз. Өсімдік қалдықтарынан да биопластикалық материал жасауға болады. Қостанайлық мектеп оқушылары осы теорияны тәжірибе жүзінде дәлелдеді. Жас ғалымдар банан, апельсин, картоп қабығына химиялық элементтер қосу арқылы осындай нәтижеге қол жеткізген. Олар шикізатты мектеп асханасынан алады. Материалдың басты ерекшелігі қоршаған ортада өздігінен ыдырап, жойылып кетуінде. Биопластиктен қаптамалар, жыл оқшаулағыш заттарын шығаруға мүмкіндік бар. Жақында өнертапқыштар Байқоңырда онлайн режимде өткен халықаралық ғылыми байқауда жеңімпаз атанып үлгерді. Алынған пластик крахмал негізінде болады, ал крахмалдың қоршаған ортада ыдырап кететін қасиеті бар. Қыздар осы затты шығарғаннан кейін пластиктің биоріту мүмкіндігін тексерді. Оның нәтижесі сәтті шықты. Банан, апельсин, картоп қабығын суда қайнатып, бейтараптандырамыз. Натрий гидроксидіне созылмалы болу үшін глицерин қосамыз. Пішінін келтіре отырып, пластикті бір аптаға дейін кептіреміз. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмәм, мамандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.